Көпшілігі менен YouTube'тан қалай ақша табуға болады, немесе қанша ақша табуға болады, сен қанша ақша тапсың деп менен сұрап жатады. Мен сіздерге көрсете кетейін. YouTube'тан ақша табу мүлдем қиын емес. Тек қана қолыңызда телефон болса, интернетіңіз қосулы болса болды. Және шыдамды болсаңыз, табанды болсаңыз, бастаған ісіңіз жолдан тастап кетпейтін адам болсаңыз, міндетті түрде табысқа шығасыз. Менен қанша ақша таптым деп жатады, көрсетейін міне. Бұл менің YouTube'тан тапқан ақшам. Далаға да шықпадым, үйде отырып, ешқандай ауа райына қарамай, ешқандай отырған орынға да байланысты емес, істеген жеріңе де байланысты емес, ешкімге тәуелді болмай, ешкімнің қол астына барып жұмыс істемей, өз еркім өзімде болып тапқан ақшам осындай міне. Сіздерге көрсете кетейін. Міне. Бұл қиын нәрсе емес, YouTube'тан ақша табу деген. Сәл фантазияңызды қосып шығарып отырсаңыз болды, видеолар өздері сізге табыс әкеліп отырады. Қазір сіздерге тағы да көрсетіп жіберейін. Қанша таптың деп сұрап жатады ғой. Міне. Осынша ақша таптым міне. Сіздерге де жосты болсын, сіздер де табыңыздар. Бұл қатты бір қиын жұмыс емес. Тек қана бар болғаны күніне бір видео салып, соны жақсылап әрлеп, жақсы хэштегтер қойып, жақсы обложка жасап, видеоңызды шығарып отырсаңыз болды. Осындай ақша табасыздар. Ең бастысы, шаршамаңыз, талмаңыз, еңбек етіңіз және де тиімді еңбек етуге тырысыңыз. Ол сізді осындай жетістікке жеткізеді. Еңбегіңіздің жемісін және қуанышын көресіздер. Осындай ақша табуларыңызға болады. Сіздермен әрдайым осылай көрсетіп отыруға тырысамын, сіздерге бөлісуге тырысамын. Сондықтан менімен бірге болыңыздар, менің YouTube сабағыма қатысыңыздар, дәл осылай ақша табуды үйреніңіздер.